Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде талқы отбасы бағдарламасы. Бүгін біз ер азаматтардың үй тірлікке араласуы жайында әңгіме қозғаймыз. Сіздерге қойып отырған сауалымыз, ер адамдардың қазан ошаққа араласуына қалай қарайсыздар? Байланыс телефонымыз 410936, қала коды 877282. Хабарласыңыздар, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Қаратал ауданының тұрғыны, ұстаз Күмісбек Ерназаров және аспазшы Бақытқұл Дәулетбекова. Қош келдіңіздер студиямызға. Енді қазан ошаққа ер адамдардың араласуы деп жатырмыз. Жалпы сіздер қазан ошаққа ер адамдардың араласқанына қалай қарайсыздар? Жалпы ер азамат әрине ол міндетті түрде аң аулап, яғни сыртта жүретін адам ғой. Ең ауыр жүк сол кісілерге міндеттелген. Бірақ қазір қоғамда сол ас үйге араласатын ер азаматтар көбейіп келе жатыр десе де болады. Қалай қарайсыздар? Енді мысалға қазір қоғамға байланысты қазір әйел адамдар да көп жұмыс жасайды ғой, бұрынғыда емес. Бұрын ертеректе енді әйел адамдар үйде отырған, бала баққан, ер адамдар түзде сол жаңа бала шағасын асырау үшін күн түн демей еңбек еткен. Ал енді қазіргі жағдайда көп ер адамдар үйде отырды, ал әйел адамдар көбінесе жұмыс істейтіндер жағдайлар бар. Мысалға мен өз семьямда екеуміз де жұмыс жасаймыз. Жұмыстан біреуіміз кешігіп келетін уақыттарымыз болады. Әсіресе мен келіншегім қызметі жоғары, жиналыстарға көп кетеді. Сонда жағдайларда мен енді күнделікті емес арасында тамақ жасап қоюға ешқандай қарсы емеспін. Яғни әйеліңіз кешігіп жатқан кезде сіз ас даярлайсыз. Қандай тағамдар даярлау білесіз? Енді мен ең сүйікті тамағым палау. Палауды жақсы басасыз? Палауды дайындаймын. Балаларыңыз жақсы көре ме? Дәмін татқан кісілер де бар палауымды. Балаларым да жақсы көреді, сезініп тұрып жейді. Онда тұрған ештеңе жоқ. Анда санда жаңағы бір рет бір тамақ жасауға болады ғой. Оның әйел адамдарда қалайды кетеді оны. Бір дәмді тамақ жегісі өзінікінен бөлек. Демалғысы бір келетін кездер болады, иә? Бір мерекелерде, туған күнінде мекен, бір таңғы ас болсын жеңіл желпі, иә? Дұрыс, ол болады. Болады, яғни анда санда әйелдерді қуанту үшін немесе сондай бір жағдай. Сай қарласу деген жоқ енді. Иә. Ыдыс жуу ол жағына мен жоқпын. Е, тамақ істеп беремін, тамақ дәмін татқызам болды. Әрі қарай енді өз әйелдің тірлігі. Әйелдің тірлігіне көп енді былай араласа бермеймін. Палаудан басқа не даярлай білесіз? Дайырлап ең дәм шығатын тамағым сол. Ең дәмді сол, иә? Қалған ұсақты кеспе деген сияқтылар олар. Кейде соған тапсырыс береді балдарымда кейде. Папа бір палау жасап жүріңізші деп. Сондай кездер болады. Сіздің көзқарасыңыз қалай? Әрине, мен енді мына кісіге қосыламын. Бірақ қанша дегенменен ер азамат ол ер азамат. Ер азаматтар өзіне ол кісілерге бұйырған алланың ісі бар, қызметі бар, соны істеп ас үйінде анша бір көп жүргенін қаламаймын мысалы. Бірақ жаңағы айтып отырғандай анда санда мереке күндері мүмкіндігінше енді болады. Бір тамақ бала шағасына арнап жасап берсе ол әрине ол жақсы, ол әйел адамдар үшін де. Бірақ енді көбіне әйел адам өзінің ас үйіне өзі ие болу керек деген ойдамын. Сол да дұрыс та сияқты енді. Қазір сол сондай асқа көп араласып біздің ер адамдар сол жағынан ба или басқа жағдайдан ба мінездері ұсақтап бара жатқан сияқты. Сондықтан да ол кісілердің анша бір ас үйін араласып үйдің ұсақ тірліктеріне қосылуына анша келіспеймін мен әйел ретінде. Ер адам өзінің ерлік істін істеу керек сияқты. Яғни сырттың жұмысын барлығы ер азаматқа тиісті. Ас үйге барынша жолатпау керек. Табыс табу. Енді былай қарап тұрсақ, мәселен бұрындары иә қазақ қоғамында ол мүлдем болған жоқ қой. Ер адам ешқашан тамақ әзірлемейтін, иә, дайындамайтын. Бірақ ол кезде әйел адамдар қайда, ол жұмыс істемейтін, иә, үйде отыратын. Мүмкін сол да қазір біздің қоғамға әсер етіп жатқан шығар, иә. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, одан кейін міндетті түрде әңгімемізді ары қарай жалғастырамыз. Қайырлы күн, біз сізді тыңдап отырмыз.
Сәлеметсіз. Мен сіздердің тақырыптарыңызға қатысты өзім пікірімді айтсам деп едім. Мен жаңа ағамыздың сөзіне толықтай қосыламын. Өйткені енді асханадан бүлдем ер адамның алыс болу керек, жоламау керек дегенге мен келіспеймін. Өз басым біздің папамыз балықтан тамаша саған біз өте қатты жақсы көреміз балалар өзіміз сұраймыз, сондықтан бізді еркелетіп анда санда сол жаңағы асханаға жақында өзінің тамағын жасап, кейде бір балықтан салаттарын жасап береді, сондықтан ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Әкеңіздің ең сол жақсы дайындайтын тағамы сол балықтан ба сіздерде? Иә. Балықтан тамақ жасайды, салат жасайды, соның барлығын біз өте жақсы көреміз, сүйсіне жейміз. Жиі дайындай ма, әлде сіздердің сұрауларыңызбен ғана ма? Кейде анамызды еркелетіп жасайды, оны біз қарап сыртынан қарап мәз боламыз, мысалы күнделікті әйел адам шаршайды ғой, кейде өзіміз сұраймыз. Жақсы. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Рахмет, сау болыңыздар. Бұл қызымызда, әкесі балық тағамдарын. Шынымен де ер адамдар осы еттен, балықтан, жаңағы палау деген сияқты тағамдарды шынымен де өте дәмді дайындайды. Ер адамдардың жасаған тағамдары дәмді дейді. Неге дәмді осы? Бір ерекше бір қоспалар қосасыздар ма? Неге дәмді болады? Мысалы, палауды әйел дайындайды, күйеу дайындайды. Соны бірақ барлық айтады, мен папамның әкемнің жасаған тағамы дәмді деді. Мүмкін беріліп, бір ерекше сөйтіп жасайтын шығарсыздар, иә? Солай шатшар еді. Бір рет жасағаннан кейін бір барлық назарымыз сол тамақтың дәмді болуына арналғаннан кейін дәмді шатшар. Әйтеуір дәмді болады ғой. Сіз енді аспасыз ғой, енді тамақ дайындаған кезде жаңа ерекше шығады деп жатыр ғой. Әйел адам күнде жасағаннан кейін күнделікті тағам жасайды. Енді үнемі көтеріңкі көңіл күймен жаса, ол енді мүмкін емес сияқты әйел адам үшін, иә? Ер адамдар анда санда жасағаннан кейін оның көңіл күйі де барлығы сол тағамға әсер етеді дейді, иә? Сіз аспаз ретінде айтыңызшы сол жағын. Иә, ол өте шынында да дұрыс айтылған дүние. Мына дамыған елдердің өзінде енді мықты деген аспаздардың көбісі ер адамдар болып келеді, мысалы әйел адамдарға қарағанда. Ал енді әйел адамдардың ойында мына отбасының көп жағдайында бір тамақ жасау ғана болмайды, сол тамақ жасап жүріп тағы да бір тіршіліктер, тағы бір дүниелерді ойлап тұрады. Қазір мына түскі астан кейін тағы қандай шаруа істелу керек үйде, немесе жұмыста болсын, қай жерде болсын. Енді ал енді жаңағы ер адам бір тамақ шынында деген анда санда жасағандықтан шынында мына кісінің айтқанына рас, сол тамаққа көңілін бөледі, сол тамаққа ғана жаңағы назарын аударады, сондықтан ол тамақ өте дәмді шығады әрине. Ал енді әйел адамда өздеріңізге белгілі тамақ жасап жатып басқа дүниені ойлайды, баласының тағы бір жағдайын ойлайды, немесе отбасына тағы бір шаруаларды жұмысты ойлап отырады. Көп шаруалар енді әйел адамның, отбасының көп шаруасы әйел адамның иығында ғой енді. Сондай жағдайда әрине тамақ, мысалы тіпті аспаз менің өзімде бір тамақтың өзі әр жағдайда әртүрлі шығуы мүмкін. Ол неге байланысты? Ол жаңа көңіл күйге байланысты. Көп жағдайда енді тамақ өте жақсы шығу үшін көп жағдайда жаңағындай сол тамақты ғана ойлауым керек. Осы тамақты жасап біткенше осының керекті несін дайындау мақсатында жаңағы керекті ингредиенттер дейміз ғой, мысалы солар дайындау мақсатында, тіпті соны ең алдымен базардан немесе дүкеннен сатып алған кезінен бастап ойластырылып жасалса тамақ әрине өте дәмді шығады. Бірақ енді әйел адам көбіне үйдегі жағдайға қарай үйде тамақ жасағанда бар затыменен жасауға тырысады, енді көп жағдай, сондықтан әртүрлі әр кезде әртүрлі шығатынына себебі сол деп ойлаймын. Әйел адамдар көбінесе үнемдеп үнемдейді ғой, ер адамдар мүмкін әйел адамдар сонда айтып отырмын ғой, үйдегі жағдайына қарай, қай кезде қандай жағдайына қарай үнемдеп, мысалы бір күн ғана емес, бір екі күнге жету керек болады мүмкін тамақты, сол жағынан. Ал енді ер адам анда санда бір рет жасағаннан кейін ол ертеңді ойламайды, сол тамақ жасап берейін жаңағы көңіл қоятындағы, осы қазір осы яғни мына кісі палау болса, бала шағасы қалап отырғаннан кейін сол палауға барын салады, барынша етті тұрауы мүмкін, сол себептен ол әрине дәмді шығады. Енді бағана айтып жатырмыз, еуропалықтарда шынымен де олардың, ер адамдардың мына ас үйге араласуы қалыпты жағдай, иә? Олар таң қалмайды, иә?
Я бізде енді қазақ қоғамында енді бұрындары бағана телефон қоңырау болғаннан кейін біз үзіліп кетті әңгімеміз. О кезде әйелдер үйде отыратын, я жұмыс істемейтін, ал қазір ерлеріміз де әйелдеріміз де бірдей теңдей қызмет атқарады. Мүмкін сол да әсер етіп жатқан шығар мына ер адамдардың үй тірлігіне, ас үйге, қазан ошаққа араласуына. Солай ойлайсыздар ма, аға? Ол қызметте байланысты, иә. Ол жұмыста мысалға біреу кеш келеді, біреу ерте келеді. Ал енді үйде бала шаға болған кезде көздерін мөлдіретіп қарап отырмайды ғой. Ал егер сол балдарына жаны ашса, кез келген ер адамда мысалға тамақ істей алмай тың ер адам өзі балдарына қарап отырып бір нәрсе жасап жібереді. Аш қалмасын деп әрине жұмыртқа қуырып жібереді, немесе дайын бірдемесін алып келіп пісіріп беріп жібереді. Түк асқазанға, неге қазанға араласпаймын деген адамның өзі әйтеуір сол бір жұмыртқаны балдарына қуырып бере алады. Иә, ол жағдай бар. Өзім көріп те жүрген жігіттер бар. Ал енді қазір қоғамда кейбір еркектер бар, мысалға жұмыс істемейді, үйде отырады бала шағамен. Ал енді олар сол үйде отырғаннан кейін әйел адам тіршілік жасап жатса, үйге барлық жағдайын алып келіп жатса, ал онда үйде бостан босқа отырмай сол үйдің тірлігіне кішкене араласқанына болады ғой, онда тұрған ештеңе жоқ мысалы. Иә, одан ешқандай анда санда, иә, шынымен де көмектесіп, иә, кешігіп жатқан кезде онда тұрған ештеңе жоқ. Бірақ міне мысалы сіз анда санда ғана істейсіз, иә, әйеліңіз кешігіп қалып жатқан кезде. Бірақ кейбір ер адамдар болады, кәдімгідей үйдің барлық тірлігін өздері істейді, тамақты да істейді, балаларының керек бірдемені жуа салады, бірдемені сүрте салады, яғни иә тамақты да жасайды. Мүмкін бір өздерінің бір сүйікті істері сияқты әйел жасаған тамақты жақтыртпай отырып, е мынауың тұзы көп қой, мынауың былай екен, мынаны былай жасау керек деп. Мен шыны керек, менің бір таныстарым бар, бір ер адам бар, тамақты өзі жасайды, әйелін жасағанын мүлдем жақтыртпайды. Ондай азаматтар туралы не дейсіздер? Дұрыс па бұл кісінің? Мысалы оны көріп отырған бала не дейді? Мысалы кейін бір қонаққа бара жатса, менің папам тамақты жақсы дайындайды десе, ол ер адамға әсер етеді, баланың психологиясына да әсер етеді. Кейін ол баланың тәрбиесі қалай болады өскенде? Қалай қарайсыздар соған? Мен енді бұндай жағдайға мүлде қарсымын. Тіпті шынында да қандай бала, ұл болсын қыз болсын, әкесін әке ретінде көріп өсу керек. Жаңағындай ұсақ түйек тірліктің арасында емес, ер азамат ретінде сондай да көріп өсу керек. Сонда ғана балалардың, өзіміздің мына ұлтымыздың балаларының мінезі қалыпты, соған сай өседі деп ойлаймын. Ал енді жаңағындай өте ұсақ, тіпті тамақтың тұзын жақтырмаймын, әйелінің жасаған тамағын жақтырмаймын, сен мынаны дұрыс жасаған жоқсың, бұл былай деп отырса, әрине ол балада тура сондай болып шығады. Ол баладан да ары қарай ұрпағы солай жалғасып, мысалы жаңағы мен ең басында айтып отырған мінез, ер адамның мінезінің сақталып кететіні осыған байланысты деп ойлаймын. Ал жаса, иә, мен де қарсы емеспін, анда санда көңілімізді қалап бір қазанның қасына, бүгін мен сендерге тамақ жасап берейін деп жатса, мен де жолдасыма қуанамын. Менде де ондай көңіл, иә, ол менің отбасымда да бар. Менің де жолдасым өзінің, бүгін сендер демалыңдаршы, мен жасап берейін дейтін болады, оған қуанамыз. Бірақ енді бұл тіпті өте бір сирек мереке, жылына бір рет, екі рет мүмкіндігінде, сондай ғана, одан артыққа ол бармайды. Сондықтан ал енді күнделікті жаңағындай тіпті тамағын жақтырмай, мынаның тұзы бірдеңке болды деп отырса, ол дұрыс емес, мүлде дұрыс емес деп ойлаймын мен. Енді оны ер адамға, менің ойымша ол дұрыс мінезде емес, оны көріп өскен балалар да дұрыс болмайды деп ойлаймын. Мына көбінесе болады ғой, бір отбасында мәселен ылғи ұлдар болады, иә, енді шешесіне көмектесу үшін енді анасы оларды қыз секілді қылып өсіреді енді, иә, мысалы көмектесіп ыдысты да жуғызады, тамақты да дайындатқызады. Енді қызы жоқ, көмек керек. Көмектескеннен кейін енді кішкене бала күннен бастап соны көріп өскеннен кейін әйел алған кезде ол енді бала күннен не көрді соны жасайды ғой. Мүмкін сондайлар бір әсер етеді ма? Әсер ететін де шығар, иә, мүмкін сондай отбасыларда. Мен мысалға төрт ағайындымыз, төртеуімізде ұлымыз, қыз бала жоқ. Қыз бала жоқ, қыз бала жоқ. Қызық болды. Сіздерде қалай болды? Бізде ондай қазан ошаққа араластырған емес шешеміз. Жұмыс жасады, әкеміз де жұмыс жасады. Ол кезде кеңес одағының кезінде жұмыссыз деген болмайтын еді ғой. Иә, ол жаңағы жұмыссыздардың өздерін қамап тастайтын.
жұмыс істегеннен кейін олар түндемей жұмыс жасайды, жұмыстың айына қарай, кейде кеш келеді, кейде ерте келеді. Біздің өзімізді былай қазан ошаққа жақындатқан жоқ шешеміз, бір өздігімізбен кейде қызығып жасаймыз. Ол кісілер жоқ кезде тамақ жасап беремін, үйдің үлкені болғаннан кейін тамақ жасап үйренетін кішкентай кезімде өздігімнен, жаңағы інілеріме тамақ жасап беретін. Онда тұрған ештеңе жоқ, білмеймін енді. А бірақ одан біз олай өскен жоқпыз. Төртемізде мысалға төрт көтеріп отырмыз, иә, бәріне ешқайсысы егерде сондай ұлдары көп отбасылар, яғни қазан ошаққа араластырып өсірген, яғни анасының дұрыс емес деп есептейсіз, иә? Керек емес ер балаға керек. Анасы шаршамай ма? Енді жоқ, енді көмектеседі, өздігінен көмектеседі. А былай сен ананы істе, мынаны істе, баланың өзінің санасына қарай өзі. Біз көмектеспедік емес, ол саяқта жүрдік, бәрін көмектестік өзіміз үшін, өзіміз көмектестік өз ниетімізбен. Ал енді анасы ол ананы жасап мынаны жаса деп отырдыке араластыру мүмкін емес, ән емес, керек емес. Оның шынымен де қыз бала сияқты өсіп кетеді. Мүмкін сол қазір жақтықпай жүрген ер азаматтар сол тек қана ұлдары барлар сондай бір отбасыларынан мүмкін шығуы да мүмкін, иә? Немесе ылғи қыздары барлар отбасы жалғыз ғана ұл болады, солардан көріп өскен де болуы мүмкін, иә? Олай да болуы мүмкін. Бірақ енді менің ойымша көп бұл мәселе жаңағы әйел адамның өз мінез құлқына байланысты сияқты. Мен де білем, өңкей ұлмен өскен, тіпті төрт емес жеті сегіз ұлмен ғана бір қызы жоқ ауылда өзіміздің туыс бауырларымыз бар, бірақ сол үйінде жаңағы мынасы айтқандай тіпті анасына бәрін көмектеседі, сөйте тұра ер адам болып өскен бәрі солай. Бұның өздерінің жаңағы анасының мінезіне қарай, сол кісінің тәрбиелеуіне қарай, айтқан күнделікті өмірде қолданып айтылатын әңгімесіне қарай солай өседі деп ойлаймын. Жаңағы ер жігіт болып тұрып жаңағы саяғын жуып қоя салады, немесе пол еденді жуып қоя салады, бірақ ер мінезді қылықпен сондай нелермен жасайды. Олардың үйінде жаңағы мүмкін емес ана жігіттерді мынау жігіт емес, қызға ұқсап кетті деп ойлау мүмкін де емес. Соны жаңа мамалары шынында да өте жас күнінде қалғандықтан оның балалары тамақты да жасап жатады өздері, соның бәрін жасай тұра ол жаңағы жігіт қыз болып кетінде, иә, қылық мүлде болғанда емес, болмайды да. Оларды қазір бәрібір бір үлкен шаңырақ құрып отыр, бәрі өзінің ерлік мінезінде ер адамдық құлықтарын көрсетеді. Бұның бәрі соған қарағанда, ал енді жаңағы ол кісілердің шешесін айтатын, ой жарықтық сондай ерге бергісіз әйел еді ғой деген сияқты. Сондықтан да шығар ол әйел адамның мінезіне, мына тәрбиелеп отырған анасының мүмкін, иә, жасап жүрген өмірде қылығына қарай шығар. Дұрыс айтасыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрелік. Қайырлы күн. Алло, сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Сіздің тақырыптарыңызға кішкене айтайын деп едім. Менде құрбым бар, жолдасы үнемі тамақ жасауға тырысады, соған құрбым екеуі енді ұрысып қалады. Себебі менің құрбым ана жақтырпайды, сен еркек басымен осы қазан салдырлатқан қашан қоясың деп, осы себептен жиі екеуі ұрысып қалады. Мен оған айтамын, қайта қонбайсың ба, тамағың дайын пісірулі, келесің тамағын ішесің шаршамайсың деп. Керісінше менің пікірім басқа, ауыл кісінің пікірі басқа. Енді түсіндірсем, ол мысалы оны естігісі де келмейді, жоқ, еркектің ісі еркекте, ол далада жұмысын жасасын, ол ер азаматтың ісін істесін, ақша тапсын, әкесін, ал мына асханада кухняда дейді ғой енді жұмысы болмасын, ол менің жерім дейді да, менің территориям. Сол территорияға кірген үшін, соны жасаған үшін ренжиді, бірақ жолдасы тамақты өте дәмді әзірлейді. Мүмкін сол сүйікті ісі болғандықтан мүмкін дайындайтын шығар тағамды, ол жағын білесіз бе? Неге сондай? Әрине солай, ол өзі сөйтіп қалай айтсам сізге, қызығушылықпен енді өзі жақсы көреді сол тамақ жасағанда. Неше түрлі тамақ жасайды енді, нанды да жайып жеп керек болса. Ал енді келіншегі жақтырпайды сол ісін. Балаларына да, балалар тоқ әрқашанда, ол әйелі жұмыста болса, мысалы тамақ жасаймын деп бас ауырмайды, дастарханда толы бәрі мінекей. Бірақ сол жағын мына келіншек мысалы жақтырпайды,
қатты екеуі сол үшін ұрсысып қалады, жиі ұрсысады сол үшін. Яғни келіншегі қарсы, бірақ соған қарамай күйеуі дайындайды ғой, үнемі тамақты. Дайындайды, бірақ кейін кезде енді аса дайындамайтын болып жүр. Өйткені жалтақтап енді сен отбасын сақтағысы келеді ғой, екі кішкентай қыздары бар. Бірақ оған да қиын, мысалы оның сүйіктісі болғаннан соны енді екеуінің арасында сол ғана түсінбеушілік па деп ойлаймын. Соны айтамын, сен оны түсін, жүре бермейсің ба сөйтіп, қайта рахат емес па еркектің тамағы жасаған? Мысалы өзім жеке басым осы еркектің тамағы жасағанын армандаймын да. Жаса бір уақыт бір тамақ ішсе қойып, ең құрмағанда таңертең тұрып шай қайнатып қойса ғой, құр шай, ана шәугімді госпитальға қойып қойса ғой деп армандаймын. Ондай да жоқ қой, алдына бәрін жайып дайындап қоюың керексің. А бұл кісі керісінше, сол айтайын деген. Жақсы, ойыңызбен бөліскеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Не дейсіздер жаңағы, сондай бір сүйікті бір ісі болып тұр ғой, иә, жақсы көреді. Мүмкін ол кісіге аспаз болу керек пе еді, иә? Аспаз болып жұмыс жасау керек еді. Иә. Сондай жаңағы қалап тұрған көңіліндегісін жұмысында істеп келеді де, үйіне келгенде жаңағы әйелінің айтқанындай жоламай істейді. Жаңағы қазанда, өйткені күнде жасап жатқан адам үйіне келгенде ол да демалғысы келеді жаңағы қазанның несінен. Сондықтан ол кісі мүмкіндігінше аспаз болу керек еді. Иә, қазір әлем бойынша шынымен де аспаздардың барлығы ер азаматтар ғой. Сол сүйікті ісін өзінің кәсібіне айландырса, иә, сонда аспаз болып қызмет етсе, ол үйдегі, иә, үйде өйтіп жасамайтын еді, иә, әйелімен де барлығы. Әйелімен жағдаспас еді онда. иә, тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік. Қайырлы күн. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Бүгінгі қозғап отырған тақырыптарыңыз өте қызық, бірақ та мен ер адамның жаңағы асханаға араласқан өз басын жек көремін, өйткені көріп жүрмін. Енді атын атап түсінбей ақ қояйын, бірақ өзімнің ағам жаңағы жеңгем жұмысынан келгенше тамағын жасап қояды, балалардың демалыс болса ой сол демалсын дейді да тамағын жасайды. Жүнім ұстайды, мысалы бүгін кухняға араласқан еркек ол бүгін тамағын жасайды, ертең кірін жуады, үтіктейді. Одан кейін балаларды қарайды, өзінің қалай қатын болып кеткенін грубо айтқанда. Енді артық айтсам кешірерсіздер, бірақ та солай асып соған барады деп ойлаймын. Маған көбісі айтады, ой сен өзің айтып үйренген жоқсың, түсінбейсің деп. Бірақ мен өз басым кішкене сол жаңағы жеңгемнің жасап отырған қателігін қайталамауға тырысамын, өз басым жек көремін еркектердің жаңағы қазақта сөз бар ғой, қатынмашша деп, қатты айтқанда сондай болып кетеді деп ойлаймын. Рахмет. иә, шынымен де бұндай ер адамдар біздің қоғамда бар, иә. Үйді де жинайды, балалардың киімін де түктейді. Енді мүмкін бұндай ер азаматтардың мүмкін әйелдері жалқаулау шығар, үйрете алмай сүйгеннен әйтеуір амалсыздан бір жасап жүрген шығар деп те ойлайсың. Қандай тағы себептері болуы мүмкін? Неге араласады? Жұмыссыз отыруы мүмкін үйде. Бар ғой ер адамдардың жұмыссыз жүргендер де бар. Үйде отырғаннан кейін әйелі жаңағыдай табыс тауып алып келіп жатқаннан кейін шаршап келгенде бір тамақ дайындап қойып бала шағасына қарап отырғысы келетін шығар. Енді болады, жұмыс іздейді, таба алмайтындар сондай жұмыс таба алмай жүрген еркектер бар ғой. Бұл кезде осы ер мен әйелдің орнына ауысып кеткен сияқты болып кетеді, иә, яғни үйдің барлық тірлігі, тамақ дайындау, еден жуу, тазалау, балаларға қарау, ол деген таза бұл әйелдердің жұмысы, әйелдерге тән. Бірақ қатты олай берілуге де болмайды енді қазан ошаққа. Тағы хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік. Тікелей эфирдесіз, сіз тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Мына енді тақырып бойынша келіп едім мен. Бүгін енді мына тақырып еркек адам енді көбінеде мына кухняда жүргенде негізінде дұрыс емес деп өзім ойлаймын. Өйткені біздің ата бабамыздан бұрыннан келе жатқан дәстүр, қайсысы бұл неге қазан ошақтың басына жылап тамақ жаған естімегенбіз, тарихта жоқ. Ал бұл абай атамыз да ұстағы жамбыл бабамыз бар, міне ата енді бауыржан момышұлымыз бар, бір қазан ошақтың басында жүрді деген естімеппіз осы. Ер адамның араласуы дұрыс емес деп өзім санаймын енді. Өзіңіз үйленгенсіз бе? Иә, үйленгенмін. Анда санда болса да бір әйеліңізді қуантып тамақ дайындайтын кезіңіз болмады ма? Жоқ, ондай жоқ бізде. Вообще оны неге тойламаймын мен? Әйеліңіз кешігіп келіп жатса, бала шағаңыз аш отырса, сол балалар аш отыра бере ме? Жоқ, өзі алдын ала бәрін дайындап әзірлеп кетеді ғой маған. Қай уақытта әзірлейді, егер кешігіп жатса? Мысалы кешкісін
түскі әбетті дайындалып кетеді. Әбетті үйретті кешіретін болса, ертерек келіп, келіп дайындап өзі реттеп беріп кетеді балаларға. Сіз жылтып бересіз? Жылтып жылтыпта берген, балалар өзі жылтады. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Нағыз өзін ер азамат санайтын, жылтып та бермейді дейді балаларын. Енді біздің қоғамда нағыз сияқты ер адамдар өте көп енді. Жаңағындай тіпті қазан ошақпен қат көп араласып кеткен ерлері санаулы ғой енді. Санаулы болса да көп қазір енді көбірек келе жатыр. Бірақ дегенменен де біздің ер азаматтардың көбісі осы мінезде кісілер. Шын дайын тамақты таңнан тұрып тамақ өзімде мысалы таңертең дайындап кетемін тамақты. Түскіге жейтін, одан қалса кешкі кесін. Ал енді жаңағындай жылтып жеуін мүмкін жылтып жейтін шығар. Балалар кішкентай кезінде жылтып салып бергені бар енді. Бірақ дайын тамақты көбіне дайын тамақ. Енді ол енді шынында да менімше дұрыс. Әйел адам ер адамдарға қарағанда жылдамдау, қандай жағдайында болса, сондықтан олар қашанда тырысады, тіпті түнде жайырақ жұмыстан келсе де түнде келесі күннің тамағын ойлайды. Жаңағы айтып отырғаным, келесі күннің тамағын ойлап, соның ыңғайлап жасап реттеп кетеді. Сондықтан ер адамдар сол кезде өзін-өзі ер адам сезінеді. Қандай жағдай болмасын әйел адам, ер адамның жағдайын жасайды. Сол кезде еркектер өзін ер адамын сезініп, әке ретінде өзін отбасында ұстай алады. Осылай. Тағы бір көрермен өзінің пікірін білдірмекші. Қайырлы күн. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Бүгін бір отбасылық тұрмыстық тақырыптан бізбен қозғап жатыр екенсіздер. Мен айтайын дегенім, хабарласып жатқан көрермендердің барлығы ер адамдар деп, анда сонда тамақ жасағанына қарсылық білдіріп жатыр. Мен бұл оймен келіспеймін. Неге мысалы анда сонда үйде әкеміз де тамақ жасап тұрады, бір күнде тамақ жасайды деп те айтпаймын, бірақ анда сонда бір тәтті дәмді тамақтарды жасайды. Оны біз қуана жейміз. Одан анамыз да сыйламай қалмайды дегендей, бір-бірін сыйласып тұрса, анда-санда бір-біріне сөйтіп тосын сый жасап тұрса, оны несі жаман деп айтар едім. Жақсы. Әкеңіз жиі дайындай ма? Анда-санда сол мерекелерде, иә? Анда-санда дайындайды. Кейде мерекеде керек емес, өзі бір күні сендерге мен тамақ жасап берейінші бүгін деп өзі кірісіп кететін кездері болады. Қандай тағамдарды жасайды? Қандай тағамдар дәмді дайындайды? Күрішті дайындайды, мынандай подливімен. Күрішті дайындайды. Аха. Жақсы. Мен соны күшті жасайды. Сүйіп жейтін бір тағамдардың бірі болып отыр ғой. Енді ер адамдардың ас үйге араласуы әрине анда-санда болса ештеңе етпес, одан кейін бірақ мынандай бір ер азаматтары бар. Мысалы, үйге келінді-кетінді кісілер болады, қуыс үйден құр шықпа деген сөз бар ғой қазақта. Мысалы, құралақан кетпесін деп қолына бірдеме ұстатып жатасың, иә? Бір сыйапатыңды, сондай кезде жаңағы ер айтып жатады, не әкелді, не бердің деген сияқты. Бұндай ер азаматтарды не дейсіздер, бұндай ер азаматтар жайлы? Бұл кісілер жаңағындай шында да үйдің тірлігіне көбірек араласып кеткен кісілер әрине деп ойлаймын. Сондай кісілер мені сұрайды, не бердің, не алды, не келді депші. Ал енді көбіне сыртта еңбек етіп табыс тауып қана жүрген ер адам оның бәрін біле бермейді, сұрай да білмейді, ондай беру тіпті беру керек екен де білмейді. Мысалы, үйге келген қонақты қонақпен бірге дастарханда отырып солармен бірге әңгімелесіп соңына дейін отырып, сөйлесіп, одан әңгімелесіп, сол үйге келген тіпті дастархан басында күтіп жаңағыны соның кейін барып шығарып салады да, тіпті соның кейін не әкелді, не берді деп сұрамайды мысалы ер адамдар. Мүмкін ана отбасылық бір барлық мүлік барлығына ортақ болғандықтан мүмкін сұрайтын шығар, иә, артық шығын шығып сен анаған көп беріп қоймадың ба деген сияқты бір. Оны енді білмеймін. Сіз не дейсіз? Қандай олады ер адамдар? Ер адамдар ондай тіршілікке араласқан дұрыс емес деп. Ол әйел адамның тірлігі, әйел адам өзінің тірлігімен. Жаңағы қонақ келгенде қонақтармен әңгімелесетін сол ер адам. Төрде отырып өзімен жаңағы сол қонақтармен басынан аяғына дейін қалған тірлікті әйел жасай берсін. Дастарханға не әкеліп қояды, қалай қояды оны өзі біледі. Дастархан сол кісінікі. Жайу. Ал қонақтарды күтіп алып, солармен әңгімелесіп, шүйіркелесіп, оны шығарып салу ер адамдық. Мен ойым. Солай. Жаңағы табысын тауып әкеп
отбасына беріп отырған ер адам өзінің қаншалық табыс тауып отырғанын біледі ғой енді. Ал оның жолдасы, оны жолдасына бергенде ол сенімді. Ары қарай ол кісі не істесе де бұл отбасына қаншалықтысын жұмсайды, қаншалықтысын біреуге береді, немесе сыйлық жасайды деген сияқты оны әйел адам шешеді. Оған осының бәріне үндемей келісіп отырған адам ол яғни өзінің отбасына сенімді кісі. Сенімді табыс тауып әкелдім, оны ары қарай әйелім біледі. Бұл кісі ары қарай реттейді деген адам өзіне сенімді еркек ол. Өзіне сенімді, әйеліне де сенімді, отбасының шығынына қалай шығатынына сенімді адамдар, мне кажется, тек әкеп беруді біледі, ары қарай ол қалай жұмсалып жатыр, қайда кетіп жатыр, беріп жатыр ма, келді, кетті дегенді анша көңіл бөлмейді. Өзіне сенімді ер адамдар, менің ойымша осындай. Үйге азық түлік алған кезде аға сіз араласасыз ба? Әйеліңізбен бірге барып, үйге керек жарақ мысалы ұн, қан, тұз араласпайсыз. Тасимын бірақ. Көлікке кеп тасимын. Тасып бересіз. Асына көмектесем. Ал не алып жатыр, қалай алып жатыр о жағын. Бірақ сондай азаматтар бар. Яғни үйге керек жарақтың барлығын сол азаматтар алады. Тіпті макарон өнімдері болсын, қанты болсын, тұзы болсын, бәрін өзі әкеліп, ана жерде мынау арзан, мынау қымбат дейді, иә? Бар ондай жігіттерді көріп те жүрміз, енді оны қазір премьерде ол осы кісі еді деп айта алмаймыз ғой. Иә, иә. Бар енді ол. Сіздер айтпайсыздар ма мысалы таныстарыңызға, мысалы таныстардың араларында бар шығар, иә, сіздердің. Айтасыздар ма сол кісілерге? Е, бұл әйел адамның ісі ғой, сен неге араласасың деп, иә? Айтамыз, оны айтамыз. Не дейді сондай кездерде? Ау. Не дейді? Жауап бермейді. Жауап шықтылады. Қазір кейбір азаматтар сол салада еңбек етеді ғой мысалы. Жаңағы азық түлік сатады, сауда жасайды мысалы. Сол себептен де білетін шығар, қай жерде қай тағамның арзан екенін, қай жерде қайдан соның кейінде кейбір азаматтар осы жағдайынан араласатын шығар. Жоқ, сен қант ана жерден алмайды екен, ана жерде арзандау. Мысалы өзі сол салада көп қой қазір ер азаматтар. Сыртта базарда жүріп, сауда жасап жүрген ер азаматтар көп. Солар сол мақсатында мүмкін біліп отырады шығар дегенім ғой, араласып ше. Мысалы жаңа картошканың өзі мына жер жоқ, мына жерде емес, бүгін таңнан барып алайық мынандай деп. Базарда өзіміздің көп қой ер азаматтар сауда жасап еңбек етіп жүрген, соның арқасында отбасын асырап отырғандар. Может сол кісілер араласады, өйткені көріп біліп жүр ғой өзінің отбасының шығыны ретті болу үшін. Сол үшін араласатын шығар енді көп жағдайда ер азаматтар. Мына ер адамның беделі дәрежесі көбінесе сол әйел адамға байланысты ғой. Мысалы үйде тамақ жасап отырған кезде жаңағы балаларының психологиясына әсер ете ме сол? Мысалы тамақ жасап жатса, ол да кейін мысалы менің әкем сөйтіп жасап еді деп ол бала да мысалы қайталауы мүмкін әкесінің жасаған жаңағы үнемі дайындайтындардың, иә? Ол қаншалықты әсер етеді деп ойлайсыздар сол? Әсер етеді ол. Мүмкін сол да әкесінің жасаған ісін мүмкін ол да қайталайтын шығар, иә? Менің әкем де жасаған, мен де жасаймын деп, иә? Ол қайталайды. Ол енді 100% болмаған менде 80% қайталайды сол баланың, көріп отқан баланың. Ертең тірлік, олар да тірлік араласады, сол кезде қайталайды. Ал енді ер адам, бағана айтып отырдым ғой мен, неде басында айттым ғой, бір ақ рет анда санда бір араласқанымыз болмаса, мен де қызметтемін, мен де жұмыстамын. Ал қазан ошаққа мүлде араласпай, ол тамақ қандай, қалай жасалып жатыр, ол не жасалып жатыр, қанымыз тойса болды бізге. Демалысымыз уақытымен демалсақ болды. Ал енді қонақ келгенде де жаңа дастарханға өздері дайындайды. Мысалға екі қызым бар, қызым көмектесетін, қазір енді екеуі де тұрмыста. Барған жерде мысалға қазір қыздардың барған жерінде де сол жаңа шешесінен көрген тірлік салат жасау, тамақ жасау жағынан әзірге бір құда құдағиларымыздан бір не көріп жатқан жоқпыз. Алғыстан басқа ештеңе көріп жатқан жоқпыз. Қонақ күтеді, сондайларды салаттарын бәрін тез тез өздері дайындап алдарына қояды екен. Ол жағын кейде әйеліме айтып қояды екен, енді маған тікелей айтпайды ғой ол кісілер. Ал ер адамның барлық жерін араласу мүмкін емес, керектілік емес. Жаңағындай әкесінің бала күнінен әкесінің жаңағы ұсақ түйек тірлікке араласып тамақ жасап ас үйінен шықпаған, немесе жаңағындай не әкелді не берді дегенге араласып соның бәрін көріп өскен кейбір ұл балалар меніңше жасықтау мінез болып өсуі мүмкін. Өйткені ол өз қатарында өсіп келе жатқан бала, кейбір балалар ер мінезді болып тұрғанда ол үйінде көрген тірлікті көріп
өзін-өзі салыстыра жасық болу өсі мүмкін. Дұрыс айтасыз, хабарласқан көрерменіңіз бар екен, тыңдап көрейік. Қайырлы армысыздар, мына енді талқылау бағдарламасына осы сұрағымды қойсам деп Қарабұлақ қаласына хабарласып тұрмын, Ержан есімді азамат болам. Мына енді үйленгенімізге көп болған жоқ, осы 3 жылдың арасы енді әйеліміз үйде жоқ болған кезде бір жұмыртқа қуырып жіберіп, кесте бас жіберіп дегендей өзіміздің басымыздан өтіп тұрады енді. Енді ол ісіміз қате емес шығар, енді әйелімізге келгенге шейін астан ашып отырмаймыз дегендей. Яғни сіз жеңіл-желпі тағамдарды дайындайсыз үйде, әйеліңіз кешігіп жатқан кезде. Дайындаймыз. Жұбайымның өзі мәз болып кетеді, сенің де саған тамағың дәмді деп. Сізді мақтап-мақтап қойса мүмкін, басқа да тағамдарды дайындап үйренерсіз. Енді ол кім біледі? Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Я шынымен де бағанадан бері сол хабар басталған бері айтып келе жатырмыз. Сондай әйелдер кешіккен кезде, сондай бір жағдайлар болған кезде, анда-санда дайындап бала шаған қамышын, онда тұрған ештеме жоқ. Әрине, үнемі дайында ол ер адамның ісі емес. Қорытындылайық бүгінгі әңгімемізді, өздеріңіз тағы да бір кеңестеріңіз болса, айта кетсеңіздер. Кеңес болғанда енді сол жаңағы тіршілікке мүлдем, әйел адамның тіршілігіне мүлдем басыбайды араласып деп отқан жоқпыз. Арасында енді бірге сүйіп қосылғаннан кейін жағдайына қарай көмектесуге болады ғой. Дұрыс айтасыз. Тағы бір көрерменіз бар екен, қоңырауды қабылдап алайық. Сәлеметсіз. Армысыздар. Сәлеметсіз. Жаңалықтарыңыз бен. Рахмет. Бүгінгі тақырыптарыңыз өте қызықты болды да жалпы. Менің енді достым бар еді, үйленген, жақында бір 2 жыл болды үйленгенде. Сол үйіне барсаң шарпыр болып жүреді, әйел болса да қасында бірге келіп салат жасады, тамақ жасап жүреді. Жалпы енді бұл дұрыс та, бұрыс та деуі болады. Негізші, ана осы маңда бір кісі хабарласып кетеді, дұрыс айтты негізі. Әйелің дегенше тамақ ішпей отырған деген ол енді сұмдықтан нәрсе ғой. Егер ешкім жоқ болып жатса, бала шағаңа өзің тамақ жасап бергенге не жетсің? Жалпы қарсылық жоқ ешқандай. Яғни анда санда дайындауға болады. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Бағанада бір көрермен айтып отыр ғой. Ер адам, ер адамдай болу керек. Бауыржан момышұлы ағамызды неғып жатыр, мысалға алып жатыр, тағы басқа жаңағы бұрынғы биік тұлғаларды неғып жатыр, мысалға алып жатыр. Мысалға сондай тіршілік жасасын, ер адам, еркек деген солай көрсетсін. Мысалға онда, ал енді ол қазіргі заманда бала шағасы мысалға аш отырса, ол әйел адам бүгін дайындап кетті, ертең дайындап кетті, ал әйел адам больницаға жатып қалды, мысалға ауруханаға жатып қалды. Бір жетіліп, оның 10 күнде, онда 10 күн баласы аш жата ма? Білмеймін, ол бәрі араласатын көмектесетін нәрсе ғой ол. Ешқандай не жоқ, онда тұрған, одан ер адамның қолын кесіп қалмайды. Тәрбиесі жоқ. Қазір қоғамда, қазіргі менталитетте ол ешқандай неге жатпайды, ерсі қылыққа жатпайды. Күнде де араласып жатты деп айтқан жоқпыз ғой енді. Бала шағаның тіршілігі үшін, тірлігі үшін. Бұл енді сіздің айтып отырғаныңыз өмірдегі жағдайға қарай. Жағдайға қарай. Әр уақыты болып тұратын жағдайға қарай. Ол енді дұрыс әрине, оған қарсылығым жоқ. Бірақ жаңағы кісілердің айтып отырғанда күнделікті. Күнделікті. Әйеліне қоса жүріп, мынауың тұз аз болып қап, мынауың бірдеңе, ол енді дұрыс емес менің ойымша. Ондай ер азаматтарға басқаша көзқараспен қараймын мен. Сондықтан ал енді жаңағыдай өмірдің жағдайына шынында да жаңағы ауырмайтын адам жоқ қой. Больницаға жатқан жағдайда тіпті кішкентай бала мен де жатып қалады. Сол кезде басқа балалардың қамышын сол кездері әйтеуір қолынан келген тамағын жаса баланы асырап отыру, ол да ер азаматтығына жатады деп ойлаймын. Ол да бір үлкен қасиеттің біреуі. Одан төмен түсіп кетпейді ол. Біреуге барып көршісіне немесе біреуге барып жалынып отырмайды ғой, мен балама тамақ жасап бер деп қазір заманда. Оны өзінің баласы үшін қолынан келген барын жасау, ол да ер азаматтың ер азаматтық қасиетінің бірі. Ешкімге қаратпай бала шағасын қарын ашымай бағу, ол азаматтық мінез, ол әрине дұрыс. Бірақ енді жаңағындай өте кірісіп, күнделікті әйел қасында жүрсе де, балалар қасында жүріп, соның арасында араласып жүріп, тамақ істеп жүру, ол ер адамдарға тән қасиет емес. Енді өзіміздің ұлттық немізге, мінезімізге сай. Енді үйдің сыртындағы ауыр тірлік, еңбек күші, сол отбасын асырау, әрине бұл ер азаматтарға тән деп осы бүгінгі бағдарламамызды қорытындылайық. Бүгін студиямызға келіп, сұхбат бергендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Келе жатқан жаңа жылдарыңыз
құтты болсын. Құрмет көрімендер, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі аптада кездескенше, аман сау болыңыздар.